Қоғамның қотыры деп, пенденің тарылған пейілін айтып жүрсек, бұл бер жағы екен. Енді біздер ниеттен де қағылыппыз. Қазіргі қоғамның қытығына теген мәселені жаңадан құрылған Даптардай министрліктің министрінің өзі айтты. Елуді еңсермеген Дархан Қалетаевтың өзін кәрі дей алмаймыз. Десе де қазіргі қоғамның бір қадам ілгері басса, екі қадам кері кетуіне жастар кінәлі екен. Кінәлі емес енді, Қалетаев айтсақ, жастар соған ниетсіз екен. Құлықсыз емес, ниетсіз. Министр бұл сөздің мағынасына бойлап, сосын ойлап айтты ма, ол жағы бізге беймәлім. Бірақ өзекті, көкейкесті мәселені көтергісі келген рас. Өйткені жастардан тағы да Қалетаевша айтсақ, ниет кетсе, жасар күніміз қиын болар ақиқат. Ал құлықсыз қоғам құрдымға кетіреді. Жасырып қайтеміз. Алма піс, аузыма түстеп, кежегесі кейін тартқан еріншек жастар жетеді бізде. Бақсақ күнін керіліп, созылып, түнін телефонға телмірумен өткізетіндерді ондап, жүздеп емес, мыңдап санайтын болыппыз. Қоғамдық дамуға жауапты министр олардың саны 300 мың дейді. Кәдімгі бір облыс орталығының халқы. Мәселе пышақтың жүзінде өткір. Оны қалай шешеміз, жолы қайсы. Сұраққа жауапты әріптесім Досымжан Ермұрат іздеп көрсін. Үкіметтің сейсенбідегі сөз додасына сайланып барған қоғамдық даму министрі Дархан Қалетаев жұмысы жастарды жіктеп жіліктеп, ақыр аяғы оларды жеті топқа бөлді. Олар кімдер? Алғашқысы білім білігі бола тұра атанасына алақан жайып отырғандар. Кейінгісі ерте есейіп, балиғат жасына жетпей балалы болған бойжеткендер. Үшіншісі фрилансер, яғни тасада жүріп табыс табатындар. Қосалқы шаруашылыққа тартылған ауыл жастары. Мүмкіндігі шектеулі жандар мен оқуға ынтасы бар, бірақ әлеуеті төмен отбасынан шыққандар да аталған жетілікте. Соңғысы түрме көрген есірткі мен ішімдікке тәуелділер. Осыларды жіпке тізген министр оқу білімге құлықсыз, саяси және азаматтық белсенділігі төмен, жауапкершіліктен жалтарғыш жастарды ниетсіз жастар деп атады. Ал қоғам белсендісі Жұмамұрат Шәмшінің аталған атауға қатысты өз айтары бар. Ниетсіз жастардың арасында жалғызбасты аналар да кетіп жатыр, құлықсыздардың арасында және өзіне өзі жұмыспен қамтамасыз етіп жүрген жастар бар. Олардың арасында жұмыс істегісі келмейтін алқаш, наркоман, толып жатқан топтар бар ғой неше түрлі. Солардың бәріне біріктіріп, бұл қателік деп ойлаймын. Сонымен еңбекпен білімге келгенде кежегесі кейін тартып тұратын еліміздегі ниетсіз жастардың саны 300 мыңға жуықтайды екен. Кәдімгі бір облыс орталығының халқы. Қылмыс жасайтын да өз өзіне қол жұмсап, отбасынан безетін де осылар. Спортшы Денис Тенді өлтірді деп айыпталғандар да осы топтың өкілдері. Тұрақты жұмысы жоқ, тұрғылықты жерін жиі ауыстырады, қылмыс жасайды. Бұл мәселе оңтүстік облыстар мен Маңғыстау, Қарағанды өңірлерінде өзекті. Бұл өңірдегі жастардың 10-13% әлгіндегі топтың белсенділері. 2016 жылмен салыстырғанда 1,2% төмендеді. Дегенмен де бүгінгі таңда жастарымыздың белсенділігін арттыруымыз керек. Егер де бүгінгі таңда ойлап қарасақ, жұмыс істейтін адамға, оқимын деген адамға бүгінгі таңда облыс әкімінің гранттары бар, мемлекеттік гранттары бар, өзін өзі жаңа қайта оқыту бағдарламалары бар. Осының барлығы бүгінгі таңда жұмыс істеп жатыр. Иә, қазір әр облыста Жас Отан бастаған ұйымдарды айтпағанда жастары саяси басқармалары жұмыс істейді. Олар бұл мәселемен қолда бар құралдармен күресіп жатырмыз деп ақталады. Бірақ нәтиже шамалы. Информатика пәнінен мұғалімшілікті бітірдім. Ал қазір жұмыс іздеп жүрмін, 3 жылдан бері жұмыс жоқ. Мектептерге бардым, орын жоқ деп айтады. Мұнай мамандығы бойынша арнайы оқу орнын бітірдім. Бірақ қазіргі уақытта мамандығым бойынша жұмыс істемеймін. Себебі мамандық бойынша жұмыс таба алмадым. Қазір әскери қызметші болып жұмыс істеймін. Қазіргі кезде диплом бойынша, яғни мамандық бойынша жұмысқа тұру өте қиын. Көптеген группаластарым, бітірген дос балдарым қазір жұмыссыз, мамандық бойынша жұмыс таба алмай жатыр. Ақшаңды төле де оқи бер. Бұл принцип жастар арасындағы жұмыссыздыққа себеп. Сарапшылардың айтуынша, елімізде қарым қабілеті мен білім білігіне қарамай жаппай оқыту белең алып барады. Тіпті 50 балдық межеден аса алмағандарға екі қайтара мүмкіндік беретін болдық. Неге десеңіз, білімді кәсіпке айналдырғандар 120-дан астам оқу орнының қаңырап бос қалғанын қаламайды. Жастарды жұмыспен қамтамасыз ету тетіктері, механизмдер әрі қарастырылмағандықтан біздерде сапсып бос жүрген жас адамдар өте көп, шамадан тыс көп. Жоғары оқуларын өте көп. Олардың барлығы бизнеске айналдырып алған, жеке меншік. Бизнеске айналдырып алғаннан кейін жоғары оқуларға әйдейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Әркім өзінің қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарса, жеңіл түсу. Біздің кезімізде оқуға түсу деген ол сұмдық дүние еді. Қазір
екінің бірі. Рас, мәселе өзекті. Оны шешу үшін үйреншікті әдетіне басқан үкімет осы аптада нет жастарды жұмыспен қамту және әлеуметтендіру бойынша жол картасын қабылдады. Әзірге бағдарламаның баяндалуы мінсіз. Кәсіптер туралы функционалды шолулар өткізу, екінші техникалық және кәсіптік білім беру жолға қою, дуалды білімнің тиімділігін арттыру, инженерлік кадрды даярлау үшін колледждерде құзырлы орталықтар құру. Бұл жұмысқа үкіметтің әлеуметтік сала министрліктері де атсалыспақ. Қабылданған құжатта әрбір мекеменің жауапкершілігі нақты жүктелген. Жастардың 1,5 миллионы жалдамалы жұмыскерлер, ал 456 мыңы өзі жұмыспен қамтығандар қатарына жатады. Жастар қатарындағы 13,5 мың адам еңбек нарығында сұранысқа ие дағдыларды үйрену үшін колледждер мен оқу орталықтарына қысқа мерзімді кәсіптік оқыту курстарына жіберіледі. Бұл проблеманы шешудегі үкіметтің бастамасы. Ал жұмыс берушілер сапасыз кадр дайындауды тоқтатпай, жұмыссыздықты жою мүмкін емес деген пайымда. Ол үшін ұстаздардың жалақысын еселеп арттыру керек. Себебі болашақ мықты маманның іргетасын қалайтын солары. Өкінішке орай біздегі мектептердің көпшілігінде білім білігі төмен немесе сырттай білім алғандар сабақ беріп жүр. Неге? Институт бітіріп келген, колледж бітіріп келген азаматтардың жалақысын аздығы. Біріншіден, жас маман әрі бір ставкалық сағатқа 45-50 мың көлемінде жала қалады. Одан артық алмайды. Мұғалімдердің мәлімдеуінен ұққанымыз, ұстаздың қадірін арттырсақ, мықты мамандар тобы қалыптасары анық. Ол кезде білгенім ол жастарға өзіміз түгіл, өзгелердің таласары анық. Дегенмен жол картасымен жүреміз ғой. Досымжан Ермұрат, Мақсат Тастанбек, Апта.